Ассалаумағалейкум, құрметті достар. Бұл Кәсіпкер құпия каналы және оның жүргізушісі Нұржан Исаев. Құрметті достар, бұдан алдын біз Досжан деген әріптесім екеуміз 40 шақты видео кәсіпкерлерді түсіргенбіз. Кім қандай бизнеспен айналысып жатыр? Бизнес ашу оңай ма, ары қарай жүргізу оңай ма? Соның бәрін түсірген болатынбыз. Енді біздің ары қарай мақсатымыз бизнеске жүйе енгізу. Яғни біз ішкі кухнясына кірдік, кәсіпкерлердің көбісі, бәрін деп айтып болсын, көбісі жүйесі жоқ. Бизнесте жаңағыдай оборотта қанша ақша болып жатыр, пайда бар ма, пайда жоқ па, соның бәрін анықтап қарасақ, өте неден шикіліктер өте көп. Сол үшін, құрметті достар, қазаққа пайдалы болу үшін осы каналға қызықты ақпараттарды система туралы айтып кететін боламыз. Міндетті түрде Исаев Нұржан кәсіпкер құпиясы каналға тіркеліңіздер, және де бізбен бірге болыңыздар. Сол үшін, құрметті достар, мен бұл каналда енді ары қарай бизнес сабақтарын өткізейін деп жатырмын. Яғни осы 25 шақты адамдардың бизнестерін басынан нөлден бастап жүргіздім, және де қазір тренер болып жатырмын, бизнес наставник болып жатырмын. Енді мен кішкене бір система туралы айтып кетпекшімін. Яғни өмірге бізге система керек. Система дегеніміз не? Кез келген бизнесте, кез келген өмірде біз система керек. Системасыз біз өмір сүре алмаймыз, құрметті достар. Система дегеніміз не? Мысал ретінде келтірейін. Біз егерде күнде тамақ жейміз, азанда, обедте, кешке, дұрыс па? Тамақ жемесек бізге күш қуат келмейді. Тамақ бір кусок нан жеген өзімізде, нанның өзі ішінде жаңағыдай витаминдер бар. А, Б, С, Д, Е деген дейді. Нанды жеймізді Аллахтың құдіретімен, Аллах бізге беріп қойған система арқылы витаминдер өздері тарқалып кетеді. Біз жаңағыдай қарап тұрмаймыз ғой жеген нанымызға. Витамин А оңға қарап жүр, витамин Б солға қарап жүр деп. Аллахтың құдіретімен систематизация асқазан өзі автоматически витаминдерді бөліп алады. Біреу бауырға, біреу миға, біреу қанға өзі керек-керекті витаминдер алады. Дұрыс па, құрметті достар? Сол сияқты мысал ретінде машинаны алайық. Машинаны отырған кезде машинаның моторына не керек? Май керек, су керек, одан кейін бензин керек, жанармай керек. Дұрыс па? Қараңыздар, егерде рөлдің алдыңызда не бар? Таблица, табло бар, дұрыс па? Сол жерде жаңа спидометр барлығы көрініп тұрады. Сол жерде датчиктер бар. Бұл да бір система. Яғни қараңыздар, егер жанармайымыз бітетін болса, система айтады, жанармай бітті, қызыл жанады. Су, егер су қайнайтын болса, машинаның мотор су қызитын болса, автомат түрде қызыл жанады. Яғни уже жоғары көтеріліп жатыр деп. То же самое жаңағыдай майға қарасақ, май егер ескіріп кетсе, болмаса уже май нормадан азаятын болса, автомат түрде қызыл жанады. Бұл жерде не деп айтпақшын, бұл да бір система. Бизнесте де дәл сондай система керек. Сіз элементарный телефонмен, болмаса ноутбукпен, болмаса басқа құралдармен қарайтын болсаңыз, сізде қанша ақша қалып отыр, қанша пайда қалып отыр, кім не істеп отыр, кімге қандай айлық беріліп отыр, полный систематизация арқылы қарауыңыз керек. Бұл жерде систематизация семейного бюджета, яғни сіз өзіңізде семьяңызда қаражат кіреді. Ай сайын, мысалы, сіз өзіңіз жұмыс жасап жатсаңыз, кемінде 300 мың теңге, 350 мың теңге, 200 мың теңге тауып жатсыз. Егер жұбайыңыз, әйеліңіз тауып жатса, болмаса балаңыз тауып жатса, общий бір капитал $1000 деп айтайық, 400-500 мың теңге ай сайын кіріп жатыр семьяға, яғни. Қараңыздар, средний біз $1000 алдық. Енді $1000 бұл да бір система. $1000 бірінші очередь міндетті түрде 10%-ін біз болашаққа жібереміз керек. Болашақ. 10% бұл развлечение. Яғни біз апта сайын семьямызбен, бала-шағамызбен мегаға барамыз, жаңағыдай бір театрға барамыз, кинотеатрға, болмаса жаңағыдай бір жерге бір тауға шыққымыз келеді, болмаса киім алғымыз келеді, развлечение дейді. Міндетті түрде бұл бөлек касса болу керек та, 10% развлечение. Одан кейін 2,5% бұл садақа. Міндетті түрде. Өйткені Құран Каримде Аллах тағала айтқан, егерде
1 теңге беретін болсаңыздар, мен сіздерге 700 есеге дейін көбейтіп берем деп та. Одан кейін 10% ата-анаға, яғни родители, орысшалап. Родители, яғни біз 10% міндетті түрде әке-шешемізге беруіміз керек. Неге? Өйткені Аллах Тағалам Құранда Каримде айтып қойған, егер де ана разы болатын болса, Құдай разы. Дұрыс па? Енді бұл жерде де проблема бар. Яғни 50% өзіңіздің үйіңізге бересіз, жаңа қайын жұртыңызға бересіз, 50% өзіңіз үйіңізге бересіз та. Бірдей болу керек. Түсіндіңіздер ме? Одан кейін осы сумманы алып тастағаннан кейін қайтадан 100% аламыз. Қайтадан 100% алған кезде бұл жерде 55% капитал деген бөлінеді, 45% бұл күнделікті расход. Расход, яғни біздің жаңағыдай продуктымыз бар, дұрыс па? Бұл жерде продукты, күнделікті жаңағыдай заправка, бензин, басқа бір расходтар, жаңағыдай коммунальный услуга, интернет деген дейді, осы бәрі ішіне кіреді. Одан кейін 55% бұл уже капитал. Яғни сіздің мынау болашақ дедік қой. Бұл болашақ, бұл вообще тезілмейді. 10 жыл, 5 жыл тезуге болмайды. Ал бұл 55% сіздің мысалы 1 жылдық жиналған капитал. Бұл капитал деп айтылады. Бұл да подушка безопасности deyilеді орысшалап. Сол капиталдың өзінен екіге бөлінеді. Яғни 80%, 20%. Мысал ретінде общий бұлдан полный есептеген кезде $370 қалады шамасында. $370 қалған кезде бұл да екіге бөлінеді. Яғни екіге бөлінген кезде 20% неменеге қортамыз біз? Бұл жерде біздің арманымыз. Арман. Мечта. 50% кішкентай, кіші и үлкен. Үлкен армандар. Бізде өйткені кішкентай армандар бар, үлкен армандар бар. Кішкентай армандарға неге кіреді? Телефон, анау майда-шүйда да. Үлкен армандарға шетелге саяхаттау, және де басқа сондай үлкен армандарға кіреді. 80% бұл тек қана капитал. Бұған уже ақша жинау керек. Ары қарай қалай бұл система тек қана семейный капитал. Бұл системаны құрастырған кісі менің наставнигім Саидмұрат Давлатов. Осы сабақтың өзін мен 1 миллион теңгеге сатып алғам. Мен қазір осы системамен үлкен ақшаларды жинап жүрмін. Егер сіздің қарызыңыз болса, бұл жерде уже развлечение деген, жаңа сіз уже еш жерге демаламайсыз, киінамайсыз. Сіз міндетті түрде бұл жерде қарызға құтыласыз. Қарыз, құрметті достар, түсінікті ме? Егер түсініксіз болса, менің Instagram парақшама тіркеліңіздер, осы YouTube каналға да тіркеліңіздер. Бұдан да құнды ақпараттар беретін боламын. Мен Instagram парақшамда 3 күн сайын осындай сабақтарды үйретіп жүрмін, тегін. Егер де конкретно бизнесіңізге керек болса, систематизация керек болса бизнестеріңізге, онда консультацияға жазылыңыздар. Мынау промкод бар, төмендегі егер промкодқа өтетін болсаңыздар, сіздерге сол өзі бізде арнайы сабақтар платформа бар, сол сабақтарға сіздерге 20% скидка болады. Құрметті достар.